Бүгін көп көттірген Әміре кинофильмінің тұсаукесері өтті. Жаңа туынды тағдырдың сан соқпағын көрген адақты әнші Әміре Қашаубаев қарналған. Фильм желісі бойынша Әміре 1925 жылы Париж қаласында өткен бүкіләлемдік музыка байқауына қатысып, европалықтардың жүрегін жаулап алады. Қазақтың киелі домбырасының әуенін жаһанға алғаш таныстырып, жұртшылық назарына паш еткенде осы Әміре Қашаубаев болатын. Түсірілім Латвия мен Лос-Анджелесте және Алматы облысының Үшкоңыр ауылында өткен. Басты рөлдерде Санжар Мәдиев пен Бен Олдридж пен Эбби Корниш сынды актерлер сомдады. Әміре кинофильмінің қалың көпшілік назарына 5 сәуірден бастап ұсынылады. Фильмді Мәдениет және спорт министрлігінің тапсырмасы бойынша түсірілген.